Павлодарлық машина жасаушылар жаңа кранды сынақтан өткізді. Грейферлі қарапайым тілмен айтқанда қайшылы қармағышы бар кран шыңыраудан шыққан кенді теміржол вагондарына тие үшін қажет. Бастапқыда отандық кәсіпорындардың қажеттілігіне жасалған жаңа техникаға енді Еуразиялық одаққа мүше елдер тарапынан тапсырыс түсе бастаған. Қазақстанда алғаш құрастырылған алып крандарға шетелдіктер неліктен ықылас білдіріп отыр? Оны меншікті тілшіміз Болат Аманбаев айтып береді. Төрт тағанды алып кранды жасау үшін зауыт конструкторлары түгелде жұмылдырылған. Агрегаттары күшейтіліп, бүкіл жабдықтары жаңартылды. Ал мынау қайшылы қармағышы бар ерекшелігінің өзі осында. Яғни кәдімгі кранға көтеретін жүкті іліп беру қажет болса, бұл өздігінен қармап алып көтеріп әкетеді. Нам удалось снизить. Біз қосалқы жабдықтарды мейлінше азайтуға тырыстық. Мәселен, кранның жетегіндегі редукторды білікке кигізіп қойдық. Бұл кранның салмағын азайтып, жылдам қозғалуына мүмкіндік береді. Сынақ алған жағдайда ақау шыққан жерді бірден табуға болады. Модернизацияның тағы бір пайдасы жүк көтергіш жабдықтарының қызмет көрсету мерзімі ұлғайды. Ал жүргізуші кабинасына сандық технология бойынша жасалған басқару пульті орнатылды. Цифровыми современными. Их принцип действия. Сандық заманауи технология барлық маневрларды ортақ бақылау жүйесіне жинақтап отырады. Сөйтіп жүк көтеруге қажетті қуатты, жылыту қашықтығын, жүргізушінің араласуынсыз автоматты түрде орындайды. Краны серьезные. Өте сенімді крандар 40-50 тоннаға дейін жүк көтереді. Қармаушынан басқа магнитті тегеріктер арқылы жүкті жабыстырып алып, тиеп бере алады. Негізі металлургия саласында қолдануға тиімді. Негізі 30 кранға тапсырыс берілген, дайын болған алғаш кекеуін бүгін Қарағанды облысына апаратын жүк көліктеріне тиеді. Бұл крандар жәйремде салынып жатқан жаңа кен байыту комбинатына жіберіледі. Ал павлодарлық инженерлер осы жоба негізінде өндірісті дамыта түспек. Себебі қазірдің өзінде Ресей мен Қырғыз елінен осы тектес крандарға тапсырыс түсіп жатыр. Биыл кәсіпорын еңбек өнімділігін 3 есеге дейін арттыруды жоспарлап отыр. Әрине, экспорттық сұраныстың арқасында. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.